тәтті нан. Баяғы өткен заманда күндердің бір күнінде бір аулада тұратын жануарлар қыстан шығып көктеммен бірге оянады. Қыстан қалған азықтары таусылып жануарлар қарындары ашады. Қабан, аю, жолбарыс, түлкі, қара торғай қайдан азық аларын білмей әбден қиналады. Сонда торғай: «Әне қараңдар, тауда бір әдемі жарқыраған нан тұр» дейді. Ол таудан өте алыста тұрғанын көрсе де, барлығы оны алмақшы боп ұмтылады. Белес-белес таудан өтіп сапар шегеді. Сонда бірінші белесті атаса қалқай мен қурайлар өсіп тұр екен. Қабан бірден тұмсығымен жер жыртып бәрін тазалайды. Жерді жырта келе екінші белеске келеді. Бірде ыдыста тұрған тұқымды көре дереу қара торғай жерге сеуіп егін шығады. Сөйтіп көктем өтеді. Жануарлар келесі белесті атауға кіріседі. Жаздың ыстық шілдесі еді. Ыстықтан әбден шөлдеген жануарлар бұлақты көреді. Аю барып күшімен тасты көтеріп суды егінге бұрады. Әбден шөлдеген жануарлар суды ішіп шөлдерін қандырады. Олар осылай бойларына күш жинап бидай суарады. Жаз өтіп күз күні келе бастайды. Олар тағы бір белесті аттамақ боп ұмтылады. Астықтарын жолбарыс орып келе жатқанда алдарында тұрған үлкен диірменді көреді. Қасқыр бірден барып диірменді айналдырып бидайдан ұн тартады. Ұнды тартып бола арқаларына салып келе жатқанда жанып тұрған пешті көреді. Түлкі ұнды илеп нан пісіреді. Жануарлар жана піскен нанның иісін сезіп жақында піскен нан таудың төбесіне ұшып кетеді. Нан жанағы үлкен нанның қасына барып дөңгелеп тұра қалады. Сөйтіп олар ең соңғы биік белесті бағындырады. Үлкен болып күндей жарқырап тұрған екі нанды көріп, оны алып жейді. Өздерінің жүрген жолдарындағы істеген еңбектеріне риза болып, жайқалған алқапты көріп, қыс азығына дайындалады. Осылайша олар тәтті нанның қалай келетінін түсінеді.